Генферон Лайт. Вирусқа қаршы иммунитетке жардам. Бүгін директордың қонақтары келмей екен. Ошоғо сізге фирмамен тамақ жасаса дегенім. Неге? Жұмыс жоқ, жаңа машина да жоқ. Сенден миллионда қорқытасың. Сен қорқып өле сөйлей берсең, сөздер өзілерінде шыға береді. Барғыр! Кешір қойшы. Сен өзгөчө жаңы нәрсені қалап жаттың біле? Өзгөчө чоң, өзгөчө дамды, соным, шерин. Бір ғана саға лайықты. Один-один бургер. Сенің сүйікті дамың. Түшіндімім неге сен тартпағандарын. Бұл деген жылдызда. Популярны еші. Үрчі болуш керек. Жоқ, бұл үрчі емес. Жана блогер бәлі? Ұшық, қайықтан көрімді бұл? Бұл жөніле жана площадкада сүйет қарам тұрған бала олчы. Ну, значит, режиссердің туғаны. Білесің ғой бізде бар әлі сүйездер мені. Сен ем анша ойлым бөлі ғой? Зачем переживай? Подумаешь, реклама. Та утра вот так мне рекламар. Алло, мам. Кандайсыз? Жоқ, тартылбай қалды. Жоқ, қайғырбай ілі. Әділет тартылмақ. Просто уақыты жетішпей қалды. Мұндай әлі реклама деп че? Манай жақшы. Қошынаға тұз керек, нан керек, бір күн келіп қан керек, жан керек, адамға да адам керек, бұл керімі, жоң қазан, көп келек, тойын болса бір бақ... Сен кеше кешінде қаншада келдің? Саға айтады ғой, жаңа айтады ғой. Абай. Маға ғой. Білмеймін, кешелі келдің мұқшын? Чаршап келгім, келсем жат олыпсың сен. Әмінеге телефонды алған жоқсың? Айтады ғой, жұмышта да заказтар көп банкет, санкет болып тілі. Жұмыш? Сағы кече жұмыштан чалас шыққан іздеп. Жұмыштан чалысты? Бауа. Мен кабинет тұқтап қап тұрмын. Ішінен бекті ол ұқтап қап тұрмын, анан іздеші керек. Ладно. Сағат қанша олды? Бар сағы қабармайсың ба? Сағы айтып отыр, жұмай айтып отыр. Абай, сен кішіне серьезін ұрақ боласың ба? Қойчем. Кім көресің? Сен білмейсің бе? Емнені? Азыр ұрышқан не модны жы? Чынелі. Чынелі?
азыр жаңы тренд. Үй-бүлелер урушпай жашап калышка. Кошуналарды карачы, урушпай жашап турушат. Кандай чечтип отам? Мага айтпай жүрө бермек беле урушуп эмне? Качан айтмак эле мага? Мына айттым го жан. Кандайча айттым го? Эй! Жаным, үйдө акча-пакча болуп турат. Сага жардам болот. Анан кечке эле сени карап отура беренби? Кандайча сени карап отура беренби? Немен тагы да камтырмынбы? Жемне? Кечке эле кандайча дей бересиң? Кандайча кечке эле кандайча дей бересиң? Түшүндүңчү сен мага нормальный? Короче, мен сени үйдө отурасың дедим беле, кыздарды карап. Мен башка жакка чыгып иштеп элемин го, үйдө эле иштеп атам. Кыздарды ким карайт анан? Кыздар чоңоюп калды уже. Анан клиент келгенде сен карап турасың. Менби? Мен эмне домосед кылып атасың эмне? Я, а менин жумушумчу? Жумуштан чыгарып салды деп. Чыгарып салды, ооба, чыгарып салды. Не мен, не? Эй, мен эркекмин, мен любой момент жумуш таба алам өзүмө. А сенин могу каш-баш, кирпи-сирпик деген немелериң бар жоголот, эртең эле эч кимге кереги жок болуп калат. Жан, жоголгучо иштеп турбаймынбы? Көрөм мен ким акча табарын, ким кыйратарын, көрөм мен. Байып тиет. Эмне кылсаң ошо кылчу. Тилү! Иштей берейинби? Жаным, чай ичпейсиңби? Өзүң ич. Жан, жаңы эле интернеттен көрдүм. Жаңы долбоорго актер орду издеп атыптыр. Эртең болсо кастинг болот экен. Ошого Мика койчу. Болду, актер болбойм мен. Кандайчы? Эми өзүң ойлонуп көрсөң, талантым жок. Танышым тем более жок. Актер болуп эмне маалим? Андан көрө башка жумуш издейм. Анан актерскийде жөн эле бүтүп калган болосуңбу? Киного тартып уже бул сенин кыялың эмес беле? Эми мен бир нормальный реклама тарта албадым го. Каяктагы кино? Жоо, бирок... Мека, болду ушул теманы көтөрбөчү? Мен чечтим уже, актер болбойм мен. Мындан көрүп башка жумуш табам. Жан, актер болгондон башка колуңан эч нерсе келбейт да. Анда вообще эле эчтеке кылганын билбей турбаймынбы мен. Үйгө кош келипсиң. Уже таба алдыңарбы? Ладно. Получалдым. Психолог болуп иштей албайм. Сен билесиң ким менен сүйлөшүп атасың? Сен келечектеги звезда менен сүйлөшүп атасың. Алло, братан, салам алейкум. Мен тиги Адик мурун иштеп жүрбөдүм беле? Ошол кайра кирсе болобу ошол жумушка? Оо, Брэд Питт кайра курьер болуп иштейби? Жок, братан, мурун тамашалап койгон болчумун, просто тиги өзүндөн не то чувствовать этип анан тамашалап койгон болчумун. Эй, сен мындай тамашаларың менчи, жанагы эме комеди клубка бар да. Бирок ал жерде тиги Галустян кайра курьер болуп иштемек беле деп саласың да. Братан, серьезно жумуш барбы? Короче, сенин ордуна башка бала алып койгом. Анан бирок ал Брэд Питтке жетпейт эми. Жака. Азыр шок болосуң. Знаешь, что к нам придет? Биздикине бүгүн мээрим төлөп берген келет. Шок болдум. Ну ты чё? Билбейсиңби? Жок. Это же известный инстаграм-блогер. Мирбек Атабековтун аялы. Короче, өзүн мастер ооруп калыптыр. Анан мага жазганда мен сразу чакырдым.
азыр келеби? О, азыр келет. Пожалуйста, жакшылап кылып берчи, прям аябай жакшылап кылып берсең, ал Инстаграмга реклама кылып берет. Анан бизде көп клиенттер болот. А, Мерим карап берген. Инстаграмда аябай белгилүү э? Жак. Мерим төлөп берген. Жетталчы, пожалуйста. Уят кылба, макулбу? А, азыр бизде башка клиент бар да, аны эмне кылабыз? Уйтуп болбойт, айт мени. Это же Мерим төлөп берген. Абай. Шеф, тықылдап кірсең ырылмак? Бәлкім жылаған қашпын мен. Бірақ атайын егер атты ақшайсы. Мен кеченкі блюдо от шеф-повара жөнінде сөйлесейін деп кетін. Жақты ғой? Қандай екен? Мен барын білем. Кечен жұмыстан аяқ кетіп қалдым. Еме тіге, еме температура болып, анан ошого барыш керек болып қалған. Мұндайда ақырғы предупреждение. Білесің де, незаменимых не бывает. Шеф, сізді ешкім заменетті албайды қой деймін. Жағасында маға. Бірақ айтқанды ұқыш керек, ә? Бұл болса жұмыстан кетіш керек. Ауа. Мен ойымша барын түшіндің қой деймін. Ауа, ауа, ә? О, шеф! Пончелей, мен кабинетіме кірші. Не қылып салғансың, бөкме? Анан ырық кірейін бе? Жоқ, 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 жоқ. Кірер. Саға сюрприз қылайын дейін? Не повод? Стажировкам бүті өйін деп қалды. А значит, көзін сүлеш көніңіз көйке жұма болды. Шондықтан бұл саға. Ой, рахмат. Рахмат, а мен... Жоқ-жоқ, іштеке кереге жоқ. Оф, жақшы ол болды. Шында ешнерсізді бір белі осым болды кенде, ә? Ән маға ең негізі білек сен болып байсын ба? Мен дәлі сау өзімді өрейін дегім. Бірақ мен бұл ресторанды іште өте ұқшайым. Неге? Коллективтегілер танышпай, сүлішпай өтіп. Кім жаңы сотрудница менен сүйлешсе, уволю. Сүйлешпе өлі. Особенно сен. Неге тұрып болды кен? Ладно, маған бәрі бер. Главное, сен мен таныш олды. Шеф, кечірес. Кечу бойынша. Мен да анан керейін, шеф? Скоро тұрғалып қой. Сен неге шықтың әлі? Не қылып салғансың, көкме? Генферон Лайт. Құрамында интерфероны бар Генферон Лайт иммунитетті жөнкі салуучу қаражат. Генферон Лайт бардык респираторды вирустық инфекцияларға қаршы. Балдар жана ұмырқайлар үчін қолданылат. Генферон Лайт. Вирусқа қаршы иммунитетке жардам. Кечіп қоңыз, бүгін үштеп етілік. Бір жылғызды бүті атқамыз. Әртен келгілі, ә? Саламатыз бі. Ой, саламатыз бі. Сіз лашмай кесіп бі? Жоқ. Маға айтқанда ұшыл подъезді, бұл жер бі, бұл жер бі. Қошына орық шөйті мұн квартира. Мерим, привет! Привет! Здрасте. Біздің мастер Аябай тамашакөй, розыгрышы любит, бірақ профессионал. Біз енді башта өрбейлік, мен Аябай шашу аттым әлі. Конечно, конечно, келгісі келіңіз. Такси, такси, такси! Арзан такси! Чоңыз такси, такси! Кіре жоқ бұл.
Эй, арзан жеккен, отключ, үйгө чейин, эшин алына чейин. Так, чоңгуз, сиздики 123 сом болуп тур. 123. Байке. А. Майданыңыз жок беле? 220, 240, 260. Азыр эле чоңгуз. Байке болбойсузбу? Аз, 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 санап атам азыр. 300. Азыр э? 300. Так, 310. Үчөө түшсөңөр чей! Бир эле сумма төлөйсүңөр, чын, акция. Дост, такси керек жок. Жок, такси заказ кылып койдум уже. Заказ кылып койсом, таяк кылып заказ кылып чыктыңбы, таяк кылып. Мынака келбе, уяк менин территориямын. Ассалам алейкум. Салам. Мен остановка ортосунда. Ооба. Такси керекпи? Жок, жок. Эй, менде акция болот, 15 поездка бесплатный. А, жок, жок, рахмат. Э, анда айтып берем мен. Жок, жок, рахмат, рахмат. Демек, мен сизге канча берем ошондо? 200-дөн болгондо 120. Ладно, зачем не надо? Точно? Анда эмеге ожидание төлөп коесузбу? Кайсы ожидание? Эми саны окканда мен күтүп турбадым сизди. Тамаша, тамаша. Чоң рахмат, чоң рахмат. Тамаша. Жакшы барыңыз. Мен барып чай коюп келейин. Жаркын айым. Ай, сиз действительно профессионал экенсиз. Мага аябай жакты. Мен коркуп аттым эле, бирок сонун болуп тур. Менде акчаңызды берип бара берейин, аябай шашып аткам. Рахмат. Все, чоң рахмат. Ага, жакшыңыз. Сүйлөшкөндөй, бир клиент 1000 сом. Ой, миримже. Тиги неме? Мен шашоттум эле, батырак. Тиги жолдошум актер да, анан жакшы проект кинорго аябай тартылгысы келет. Анан ошол жөнүндө сизден жардам сурайын дедим эле. Бирок мен продюсер эмесмин да. Ооба, билем, просто сизде тиги тааныштарыңыз көп го, анан негизи Адик аябай таланттуу бала. Актерский факультетти бүткөн, эки тасмага тартылган мындай массовкагачы. Аны эки рекламага да тартылган. Мека. Оо. Саламатсызбы? А, бул мага. А, макул. Макул, анда мен бара берейин, э? Рахмат. Шашылат атам, ха? Амирим кана. Кетип калды. Ага. Жактыбы? Ага. Точно? Ну ладно. Не жөнүндө сүйлөштүңөр? Таныдыңбы? Бул деген мээрим. Төлөп берген таныдым. Не жөнүндө сүйлөштүң? Просто кечирим сурайын деген болчумун. Жана адашып бизнеге кирип алганда. Мека, сен эмне алдаган үйрөнүп калдыңбы? Укпадыңбы бүт баарын? Просто сага жардам берейин дегем. Мен сага эртең менен айтпадым беле? Жардам кереги жок мага, болду актер болбойм мен. Макул, кечирип койчу мени. Апаң квартира алып берди. А сен эми мага жумуш таап берейин дедиң да? Адилет, сага эмне болду? Кеч керек эле мага айта бересиңби? Мен сага эмне кылдым? Нормально кечирим сурадым го. Дайыма эле мени күнөөлө кыла бересиңби? Ой, керек болсо мен деле кечирим сурап коем. Аны калп эле одолжение кыла бербечи мага. Кечирип кой. Даже нормально кечирим сураганды билбейсиң. Анткени мен кыйын актермун да. Вау, Джака, прикинь. Мейрим төлөп берген бизди инстаграмга чыгарып коюп тур. Столько комментариев. Такая классная. Сүрөттөрдү карасаң мындай стерва го, э? А так жашоодо аябай жакшы адам экен. Акчасын таштап кетти. 3000 сом. Просто мага карыз болчу. А так ты молодец. Сон иштедим. Мун инстаграм менен бизде эми толтура клиент болот, честно.
Не, сажа, ишиңе. Экимин он тоғызын чыжыл, маға сериалда тартылуыны сонын сюрприз қолған. А келе жатқан жылда бар өсті сюрприздер күтіп жатады. Жаңы жылға қарата Елизавета құрылыш компаниясы сіздер үшін сонын сұныштарды қамытыған. Егер сіз батер алам десеңіз, анда тезірек ұшыл номер арқылу байланышып, жаңы үй алуда сізді қандай беректер күтіп жатқанын білі алсаңыз болады. Акция 2020 жылдың 29 февраль айына чейін уланады. Шашылыңыздар, батерлердің саны күнден күнге азаюда. Келе жатқан жаңы жылыңыздар. Бұл браслет сіздерге ұқсас екен. Қандай? Айбай татынға екен. Рахмат. Бұл браслетті алсаңыз, екіншісі белекке беріледі. Мына. Екіншісін де беріп қойсаңдар ғой. Ауа, акция бойынша. Бекерлі ғой? Ауа. Анша ол деймін, үшіншісін де беріп қойсаңдар ғой екен. Сіздерге беріп қоймау екен. Мат, жаным. А бүгін мен майрам біле. О, ұмытып қалдың ба? Блин, кешірші, я что-то забегалась, ұмытып қалыптырмын. А мен майрам? Бүгін деген юбилейді. Ұшпағаныңызға бір ай болды. Ой. Чынлы мағау. Блин, зон кенайбай. Айбай, жақты, рахмат алтыным. Қыздарға көрсетсем. Обзавидуется. Так же говорим, да, сэр? Рахмат. Ладно, мен жакты алам. Сүйікті дамын. Да. Бүгін халық, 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 бүгін халық,
Шо бергелет, кошу нану тандабай.